Отбасының ең негізгі алтын қазығы тірегі осы әйел. Қазақтың әйелдері қанша еркіндік берсе де, бірақ солай бола тұрса да, қазақтың әйелі аразды татуластырып, алысты жақындаттыратын көмпіс келеді. Енеген ер азаматтың жолын күте білгеніміз жақсы. Барлығын сонда ғана үйдің алтын тірегі де, қазығы да сол осы әйел. Сондан соң көмпістігімізден бізде пайдасы болмаса зияны жоқ. Пайдалы жағы үйдің тыныш болатын болса, ұйқыңда тыныш болады. Ер азаматты дұрыстап күтетін болсаң, үйіңде де бір инабаттылық, сыйластық болады. Өнігінен сендерден сол әке жолдасың менен жақсы қарым-қатынасты көрген, өсіп келе жатқан перзентіміз де соған сондай жақсы тәрбие алады. Ана ата-енең де саған риза болып тұрады. Мен осы жағынан келгенде жақсы. Кейде қазақ айтады ғой, мына етте емес, ниетте, табақта емес, қабақта. Кім болса да ашық, жарқын жүзбенен қабылдап, сөйткендерің жақсы. Енді қазақтың бойына біткен қасиет қой ол.